Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев шетелдік компаниямен келісімге отырды. Енді малазиялық PNMB International серіктестігі Қазақстанмен бірігіп желатин өндіруді қолға алмақ. Араб елдерінде үлкен сұранысқа ие компания халал стандартына сәйкес жұмыс істейді. Жалпы жобаның құны 35 миллион ақш доллары. Аталған компанияның бас директоры Ахмад Сиязали тұңғыш рет Қазақстанға инвестиция салып, үлкен жобаны қолға алып отыр. Бұл бастама екі елдің арасын нығайтуға септігін тигізетіні анық. Жылына 2,5 тонна желатин өгіндісін шығаратын компания 750 мың ірі қара мен жылқының терісін өңдейтін көрінеді. Алдағы уақытта Түркістан облысының индустриалды аймақтың инвесторына аумағы 8 гектар жер беріледі. Өндіріске қосылғанда 70 тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Сондай-ақ бұл жоба жұмыссыздықтың алдын алуға үлкен септігін тигізеді. Өндірілген тауарды Қазақстан, Өзбекстан, Біріккен Араб Әмірліктері, Сауд Арабиясы мен Үндістан елдеріне экспорттау көзделіп отыр. Мен жобаңызды біздің облыста жүзеге асыруға ниет білдіргеніңіз үшін сізге ризашылығымды білдіргім келеді. Әкімдік атынан сіздердің кәсіптеріңізді сәтті іске қосу үшін бар күш-жігерімізді саламыз. Білуімше, сіздің өндірісіңіз елдегі халал желатинге деген сұранысты толықтай жабалады және ең бастысы бұл Орталық Азиядағы жалғыз түрі болады.